Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы тербелістер және толқындар физикасы. Қарастырылатын сұрақтар: гармониялық тербелістердің жалпы сипаттамалары, сеппедегі жүктің тербелісі, математикалық және физикалық магниттер, еркін өшетін тербелістер, өшу коэффициенті, өшудің логарифмдік декременті, синусоидалық күштің әсерінен болатын еріксіз тербелістер, еріксіз тербелістердің амплитудасы мен фазасы, резонанс, толқындар. Бірде уақыт аралығында қайталанып отыратын процесті тербеліс деп атайды. Ал синус немесе косинус заңы бойынша уақытқа тәуелді өзгеретін тербелісті гармониялық тербеліс деп атаймыз. Ол мына теңдеумен анықталады, яғни x тең а синус омега т плюс фи ноль. Мұндағы x жүйенің ығысуы. Ығысу деп жүйенің тепе-теңдік күйінен кез келген алып қолын айтамыз. Қозғалыс заңы жоғарыдағы формуласымен өрнектелетін жүйені бір өлшемді гармониялық классикалық акселератор немесе қысқаша классикалық осциллятор деп атайды. Классикалық осцилляторды мына шамалар сипаттайды. Бір тербеліс жасауға кететін уақытты T әрпімен белгілейміз және период деп атаймыз. Ол 2π-дің омегаға қатынасына тең болады. Омега деп отырғанымыз циклдік жиілік деп аталады. Ал периодтың кері шамасы жиілік деп аталады. Жиіліктің өлшем бірлігі герц. Дененің тепе-теңдік қалпынан ығысуының ең үлкен мәнін амплитуда деп атайды және ол а әрпімен белгіленеді. Омега т плюс фи ноль тең фи, бұл тербеліс фазасы деп аталады. Ал фи ноль шамасы бастапқы фаза деп аталады. Фаза тербеліп тұрған дененің жүйенің күйін сипаттайды. Гармониялық тербелістердің жылдамдығын табу үшін қозғалыс теңдеуінен уақыт бойынша туындаламыз. Яғни жылдамдық деп отырғанымыз x-тің уақыт бойынша туындысы. Олай болса, амплитуда тұрақты шама болғандықтан ол алдына жазылады. Сонымен қатар косинустың астындағы өрнек, яғни омега т плюс фи ноль, функция болғандықтан бірінші жеке содан туынды табамыз, яғни омега т-ның туындысы омега, фи ноль тұрақты бастапқы фаза болғандықтан оның туындысы нольге тең, ал синустың туындысы косинусқа тең. Олай болса омега а косинус омега т плюс фи ноль теңдеуі шығады. Жүйенің тербелісінің үдеуін табу үшін осы теңдеуді тағы да бір рет туындаламыз, немесе x-тан 2 рет туындаламыз. Бұл кезде бізде үдеудің мәні минус омега квадрат а синус омега т плюс фи нольға тең болады және оның максимал мәні минус омега квадрат x-қа тең болады. Енді материалдық нүктені гармониялық тербеліске түсіретін күшті анықтайық. Яғни бізде F M омега 0 квадрат x-қа тең, өйткені үдеуіміз алдындағы жаңа үдеуді анықтадық. F тең MA, а үдеу омега 0 квадрат x-қа тең болады, таңбасы теріс. Сонымен қатар серпімділік күші минус K x-қа тең. Олай болса, K деп отырғанымыз M омега 0-ді береді екен мына жерде. Ал Ньютонның екінші заңы бойынша MA KX-қа тең, немесе A-ны X-тің екінші реттік туындысы ретінде өрнектейміз. Олай болса, D квадрат X, DT квадрат плюс K бөлінген MX 0-ге тең болады. Немесе K бөлінген M-ді біз омега квадрат пен түрлендіре аламыз. Осы формула гармониялық тербелмелі қозғалыстың дифференциалдық теңдеуі деп аталады.
Нүктенің гармониялық тербеліс деп, ауытқу шамасына пропорционал, күштің әсері мен тепе-теңдік қалыптың маңында тербелетін, және тербелістің орташа мәніне қарай бағытталған тербелісті айтамыз. Тербелістегі материалық нүктенің кинетикалық энергиясы МВ квадрат бөлінген 2-ге тең болады, ал жаңа анықтағанымыздай жылдамдығына формуламен анықталады, сондықтан біз кинетикалық энергияда жылдамдықтың орнына осы теңдеуді квадраттап қоямыз. Олай болса, кинетикалық энергиямыз 2π квадрат а квадрат бөлінген т квадрат м косинус квадрат омега т плюс феномен анықталады. Ал потенциалдық энергия дененің орын ауыстыру үшін ауытқуды туғызатын сыртқы күштердің істейтін жұмысының шамасымен өлшенеді. Олай болса, бізде жұмыс FdX. Осыдан F-тің орнына KX-ті қоятын болса, X-тің интегралы X квадрат бөлінген 2, олай болса, KX квадрат бөлінген 2 теңдеу шығады. Яғни, біз потенциалдық энергиямыз KX квадрат бөлінген 2-ге тең болады. Жоғарыдағы өрнектерді пайдаланатын болсақ, яғни, қаның мәнін орнына қоятын болсақ, онда m бөлінген 2 омега квадрат а квадрат синус квадрат омега т плюс феномге тең болады өрнек. Енді тербелістегі материалық нүктенің толық энергиясын жазатын болсақ, бізде толық энергия потенциалдық және кинетикалық энергиялардың қосындысына тең. Екі өрнектегі 2π квадрат а квадрат бөлінген т квадрат м жақшаны сыртына шығарып жіберетін болсақ, жақшаның ішінде косинус квадрат пен синус квадраттың қосындысы пайда болады, және ол 1-ге тең болады. Олай болса, толық механикалық энергия 2π квадрат а квадрат м бөлінген т квадрат өрнегімен анықталады. Енді физикалық маятникке келетін болсақ, физикалық маятникте ауырлық центрінен өтпейтін, кез келген оське қатысты тербеліс жасайтын қатты денені айтады. Міне суретте физикалық маятниктің мысалы көрсетілген. Физикалық маятниктің еркін тербелісін сипаттайтын дифференциалдық теңдеу мына түрде жазылады. Ал физикалық маятниктің периоды 2π түбір астында I бөлінген mg-ға тең. Бұл жердегі омега деп отырған 2G-D бөлінген I омегаға, яғни циклдық жиілікке тең болады. Ал мұндағы I деп отырғанымыз бұл инерция моменті. Келесі серіппелі маятникке тоқталамыз. Массасы M жүкілінген, қатаңдығы қаға тең серіппеден тұратын жүйені серіппелі маятник деп атайды. Серіппелі маятниктің еркін тербелісін сипаттайтын дифференциалдық теңдеу мына түрде жазылады. Осыдан теңдеудің әрі қарай шешетін болсақ, тербеліс периоды 2π түбір астында m бөлінген k-ға тең, ал бұл жердегі k бөлінген m бізде омеганы береді. Серіппелі маятниктің тербеліс периоды жүктің массасына тәуелді болады. Енді келесі математикалық маятникке тоқталамыз. Созылмайтын, салмақсыз жіпке ілінген материалдық нүктені математикалық маятник деп атайды. Математикалық маятниктің еркін тербелісін сипаттайтын дифференциалдық теңдеу келесі түрде жазылады. Ал тербеліс периоды 2π түбір астында L бөлінген G. Олай болса, циклдық жиілік керісінше түбір астында g бөлінген l-ге тең болады. Математикалық маятниктің тербеліс периоды тек маятниктің ұзындығына және еркін түсу үдеуіне ғана тәуелді болады. Енді өшетін тербелістерге тоқталайық. Механикалық жүйенің тербелмелі қозғалысында үйкеліс немесе кедергі күштерінің болатыны белгілі. Осы күштерді жеңуге тербелмелі жүйе энергиясының белгілі бір бөлігі жұмсалып отырады да, жүйенің толық энергиясы кемейді. Нәтижесінде тербеліс амплитудасы кеміп,
тербелісі үшеді. Осындай тербелісті үшетін тербеліс деп атай. Яғни, экранда суретте үшетін тербелістің графигі көрсетілген. Бұл кездегі терпелмелі қозғалыс теңдеуі бұлай өрнектеледі. Яғни, біз білеміз, Ньютонның екінші заңы денеге әсер ететін күштердің қосындысына тең болады ма. А-ның орнына X-тің екінші реттік туын түсіретінде өрнектейміз. Бұл жердегі F-ке кедергі күші, және ол R-V-ға тең. R-де отырғаныз кедергі коэффициенті. Бұл жерде бұны dx по dt деп түрлендіре аламыз. Сонымен қатар бізде md квадрат x dt квадрат минус kx қатен, және f де отырған серпінділік күші минус kx, ал f кедергінің орына минус r dx по dt-ны қоятын болса, біздің өрнегіміз мұна түрге келеді. Осы жерден омега 0 квадрат бізде k бөлінген m-ге тең, ал r бөлінген m 2 бетаға тең деп түрлендіретін болсақ өрнекті. Яғни өрнектің барлығын m-ге бөліп жүреміз. Сол кезде r-дің m-ге қатынасының орнына 2 бетті қоямыз, ал k-ның m-ге қатынасының орнына омега 0-ді қоямыз. Бұл жердегі бетті өшу коэффициенті деп аталады. Ал омега 0 жүйенің меншікті тербелісінің циклдік жиілігі деп аталады. Және бетта омега 0-ден кіші болады. Бұл жағдайдағы ығысу шамасы x а 0 е-нің минус бетта t дәрежесі синус омега t плюс фи 0-ге тең болады. Мұндағы е натурал логарифмінің негізі, а 0 тербелістің бастапқы амплитудасы. Өшетін тербелістің циклдік жиілігі омега квадрат k бөлінген m минус r квадрат бөлінген 4m квадратқа тең болады. Немесе омеганың өзі осы шаманның түбір астындағы мәніне тең болады. Келесі еріксіз тербелістерге тоқталамыз. Үйкеліс күшінің әсерінен тербеліп тұрған жүйенің тербелісі бірте-бірте өше бастайды. Ал енді тербелмелі жүйеге сырттан қосымша күшпен әсер ететін болса, онда ол жүйе тербеле береді. Периодты сыртқы күштің әсерінен пайда болатын тербелісті еріксіз тербеліс деп атайды. Жүйеге әсер ететін сыртқы күш мына гармоникалық заңмен өрнектеледі. Яғни F сыртқы күш F0 синус омега t-ға тең болады. Мұндағы F0 сыртқы күштің амплитудасы, яғни максимал мәні. Омега сыртқы күштің циклдік жиілігі. Сырттан әсер ететін күштің жиілігі омега, ал тербеліп тұрған жүйенің жиілігін омега 0 десек, онда Ньютонның екінші заңы бойынша md квадрат dt квадрат бұл үш күштің қосындысына тең болады. Яғни бізде сыртқы күш қосылады. Немесе осы өрнекті ары қарай түрлендіретін болсақ, теңдеуіміз мына түрге келеді. Осы өрнектің екі жағында m-ге бөлетін болсақ, онда бізде сонымен қатар мана айтылған шамаларды, яғни 2 бетта омега 0 квадраттарды ескерсек, және f0-дің m-ге қатынасы кішкене f0-ға тең болады десек, осы белгілерді енгізіп біз еріксіз тербелістің дифференциалдық теңдеуін мына түрге келтіре аламыз. Теңдеудің дербес шешімі x тең а синус омега t плюс фи 0 болады. Бұл тербелістің амплитудасы мен фазасы. Ал амплитуда келесі теңдеумен анықталады. Және бұл жердегі 2 бетті омега бөлінген омега 0 квадрат минус омега квадрат тангенс фиге тең болады. Егер сырттан әсер ететін күштің жиілігі омега, тербеліп тұрған жүйенің меншікті жиілігіне, яғни омега 0-ге тең болса, онда еріксіз тербелістің амплитудасы күрт артады. Оны амплитуданың соңғы теңдеуінен байқауға болады. Осы кезде байқалатын құбылысты, яғни амплитуданың өте тез артуын резонанс деп атайды.
Келесі механикалық толқындар. Бөлшектері бір-бірмен өте тығыз байланысқан, серпімді ортаның бір нүктесі тербеліске түссін. Оның тербелісі көрші нүктеге беріледі, ал оның тербелісі келесі нүктеге беріледі. Тағы сол сияқты процесс жалғаса береді. Сөйтіп, тербеліс әрі қарай тарала береді. Ал тербелістің ортада таралу процесін толқындық процесс немесе толқын деп атайды. Орта бөлшектерінің тербелісі толқынның таралу бағытына перпендикуляр бағытта болса, ондай толқындар көлденең толқындар деп аталады. Яғни біз экранда көлденең толқындардың анимациясын көрсетіп отырмыз. Келесі, егер тербеліс тарап отырған орта бөлшектерінің тербеліс бағыты толқынның таралу бағытымен бағыттас болса, ондай толқындарды қума толқындар деп атайды. Қума толқынның пайда болуы суретте көрсетілген. Газдарда, сұйықтарда тек қана қума толқындар тарай алады. Газдардағы қума толқын мына формуламен анықталады. Яғни РТ бөлінген малярлық масса көбейтілген гамма түбірдің астында. Мұндағы М малярлық масса, Т абсолюттік температура, Р универсал газ тұрақтысы. Ал гамма өлшемсіз шама, және ол СП мен СВ-ның қатынасына тең. Сонымен қатар оны адиабата көрсеткіші деп атайды. Ол ауа үшін 1,4-ке тең болады. Ал қатты денелерде қума және көлденең толқын тарай алады. Қатты денелердегі қума толқын түбір астында Е бөлінген ро-ға тең болады. Ал көлденең толқын G бөлінген ро-ға формуласымен өрнектеледі. Мұндағы Е деп отырғанымыз юнит модулі, ал G деп отырғанымыз ығысу модулі. Ал ро өзіміз білетінде ортаның тығыздығы. Қатты денелерде көлденең толқындардың жылдамдығы қума толқындардың жылдамдығына аз болады. Ал сұйықтарға келетін болса, сұйықтарда таралатын қума толқын келесі теңдеумен анықталады. Яғни оның жылдамдығы түбір астында К бөлінген ро-ға тең. Мұндағы К жан-жақты сығу модулі деп аталады. Толқын таралған кезде сонымен қатар энергия тасымалданады. Ол тербелістегі бөлшектердің кинетикалық энергиясымен деформацияланған серпінді ортаның дифференциалдық энергиясының қосындысына тең болады. Яғни Е 2-ден 1 М омега 0 квадрат А квадратқа тең. Мұны біз тербелістің толық энергиясы түрінде анықтадық. Толқын таралып отырған ортадан көлемін алып, одан осы формуламен анықталатын энергия бар деп есептесек, сонда энергияны көлемге бөліп, толқын энергиясының орташа тығыздығын табамыз. Яғни, омега толқынның энергиясының орташа тығыздығы, және ол энергияның көлемге қатынасына тең, немесе 2-ден 1 ро в квадрат бөлінген а квадратқа тең. Өйткені массаның көлемге қатынасы бізде тығыздықты береді. Бірлік уақыт ішінде бірлік ауданнан өтетін энергия шамасын толқын интенсивтілігі деп атайды. Және ол I әрпімен белгіленеді. Дельта-Е-нің S дельта-Т-ға қатынасына тең болады. Ал бізде дельта-Е деп отырғанымыз омега көбейтілген дельта-В-ға тең. Ал дельта-В ол бізде S көлденең қиманың ауданы мен ұзындыққа тең, ал ұзындықты жылдамдықтың уақытқа көбейтілген түрінде жасаламыз. Олай болса, осы теңдеуді қорыта келе біз I омега В-ға тең екендігін анықтаймыз. Немесе оны векторлық түрде I тең, яғни интенсивтілік, омега көбейтілген V. Бұл жердегі I вектор Умов векторы деп аталады. Бұған омеганың мәнін қоятын болсақ, яғни энергияның көлемдік тығыздығының мәнін, онда интенсивтілік 2-ден 1 ро В омега 0 квадрат А квадратқа тең болады. Мұндағы ро мен В-ның көбейтілісін R шамасына теңестіреді. Оны толқындық немесе акустикалық кедергі деп атайды.
Осымен бүгінгі лекцияның дәрісіміз аяқталады. Енді бекіту сұрақтарына келетін болса, бірінші сұрақ тербелістер дегеніміз не? Екінші сұрақ, гармониялық тербеліс кезіндегі материалдық нүктенің жылдамдығының уақытқа тәуелділік формуласын жазыңыздар. Үшінші сұрақ, өшу коэффициенті нені анықтайды? Төртінші сұрақ, математикалық маятник анықтамасы? Бесінші сұрақ, қандай толқын қума, қандай толқын көлденең деп аталады? Назарларыңызға рахмет!